Ассаляму алейкум ва рахматуллахи баракатух. Шебер Перизат каналына қош келдіңіздер. Бүгін біз курткамыздың екінші бөлімі, яғни пішіп тігу бөлімін бастаймыз. Мен синтефон және де вельвет матасын таңдадым куртка тігу үшін. 1 метр вельвет, 1 метр астар мата алдым. Бұл жылы осындай арнайы мата екен. Ең алдымен вельвет матамызды ортасынан екіге бүктеп қойып аламыз, және де арқа бөлігінің ізгіп бүктелетін тұсын матамыздың бүгілген тұсына туралап қойып, инемен қыстырып аламыз. Дәл осылай алдыңғы бөлікті де қойып, арасына тігіске қалатындай етіп өлшеп аламыз. Ескерте кетейін, біз матамыздың пішетін кезде лекаланың барлық шетіне 1-1 сантиметрден қалдырамыз тігіске. Тек астына ғана қалдырмадым мен, себебі мен прибавка лекала сызып жатқан кезде астына қосып кеткен болатынмын. Егер де сіздер қаласаңыздар, астына прибавка 2 сантиметр қалдырсаңыздар болады. Егер қысқа болып қалатын шығар деп ойлайтын болсаңыздар. Енді өлшеп алған өлшемдерімізді мата бетінен қиып аламыз. Ең алдымен матаға қойған кезде үлкен бөліктерін қою керек. Алдыңғы және артқы бөліктер бұл ең негізгі бөліктер болып есептеледі. Киім пішіп жатқан кезде сырт киімде, сондықтан осы екі бөлікті ең алдымен пішіп аламыз. Одан кейін барып жеңін және де қалпағын, қалтасы болатын болса қалталарын соңын орналастырамыз. Мен де 1 метр мата алдым, бірақ та 1,5 метрдей тағы да қалды шетінде. Себебі мен қалта, одан басқа ешқандай бөлшектер тіккен жоқпын. Және де менің тігіп жатқан курткам бұл 1,5 жасар қызға арналған кішкентай куртка болғандықтан кішкене матасы артылып қалды. Енді біз мына қалпағымыз выточкамен болғандықтан біз екі деталь тігіп алуымыз керек. Осының екі жағына да выточканы өлшеп аламыз. Жеңді де дәл солай. Екі деталь болу керек, оң қол, сол қолға. Мен барлығының шетіне 1 сантиметрден қалдырып шықтым. Егер де қаласаңыздар, 1,5 сантиметрден де қалдыруға болады. Және де біз бұны астарымен бар болғандықтан, бұған оверлок қажет емес. Дәл осылай сызбаған лекаламыз бойынша астарын және де синтефонын қоямын, мен арасына соғанда қойып өлшеп аламыз қазір. Енді бізде қанша деталь болса, сонша деталь сызып алуымыз керек. Яғни жеңі, қалпағы, алдыңғы бөлік және артқы бөліктен астарымыз осындай жылы. Мен бұның матасын метрін 4.000 теңгеден алдым. Енді өздеріңіздің қалаларыңыз әртүрлі болуы мүмкін. Бұл екі жақты қалың мата. Оны жеке өзіне қолдануға болады. Жилетканы мынау тігуге. Ал синтефонды мен тек алдыңғы және артқы бөліктерге ғана қойдым. Кішкене жылы болсын деп. Жеңіне қойған жоқпын, себебі жеңі өте қалың болып кетсе, киіп шешуге ыңғайсыз болып қалуы мүмкін. Сол жағын ескеру қажет. Егер де жеңіне синтефон тігетін болсақ, онда астары жұқа матадан тігеміз. Енді біз алдыңғы және артқы бөліктерге синтефон тігетін болғандықтан, ол жерге мен осындай сызықтар сызып аламын. Қаласаңыздар, арасын өте жақын етіп сызуларыңызға болады. Сызықтарды параллельді сызық немесе әртүрлі өз қалауларыңыз бойынша өрнектер салуларыңызға болады. Мен тек арасын осындай 15 сантиметрден
2 параллель сызық сызатын боламын. Курткам кішкентай болғандықтан осы маған жеткілікті. Алдыңғы бөліктің асы жағына, яғни матамыздың теріс жағына синтефонды қойып алып, инемен бекітіп аламыз. Дәл осылай алдыңғы және артқы бөліктерді де қайталаймыз. Инемен бекітіп алсаңыздар, машинкамен тігіп жатқан кезде жылжып кетпейтін болады. Синтефонымыз, сондықтан жақсылап барынша инені аямаған дұрыс. Енді машина тігісінде тігістерімізді бастырып сызамыз. Барынша екі қолмен екі шетінен ұстап отыруға тырысу керек. Себебі синтефон кейде кішкене өзгеріске ұшырап кетуі мүмкін, ары-бері жылжып кетеді. Сондықтан ұстап отырып тіккен дұрыс. Екінші тігістерді, үшінші тігістерді абай болу керек, себебі кішкене қисықта болып кетпеуін қадағалап отыру керек. Енді мен синтефон матамызды бір-біріне барлық бөлшектерді қосқан кезде матамыз жылжып кетпеу үшін мен шетінің барлығын тігіп шығуды ұсынар едім. Себебі егерде дәл осылай синтефонды матаға қосып тігіп алатын болсаңыздар 0,5 см немесе 0,3 бөлшектерді бір-біріне қосқан кезде жұмысыңыз жеңілдейді. Қиындықтар тумайды ешқандай да. Оңай бір-біріне бөлшектерді қосып тігіп кете бересіздер. Енді инелерін алсақ та болады. Тігіп алғаннан кейін, себебі енді синтефонымыз ешқандай да жылжымайды біздің. Қыздар, егерде видео түсінікті болып жатса, ұнап жатса, каналға тіркелмеген болсаңыздар тіркеліңіздер. Және де түсінбеген сұрақтарыңыз болса, комментария қойсаңыздар болады. Енді біз иығын қосып аламыз. Ең бірінші иығын қосып алған мен үшін өте ыңғайлы. Содан кейін барып жеңін қосамын. Сырт киім тіккен кезде осы әдіс ең жеңіл әдістердің бірі болып саналады. Мінекей, алдыңғы бөлік пен артқы бөлікті қосып, иығын қосып алдық. Енді жеңіміздің дәл ортасын тауып, соны иық сызығымен қосамыз да, инелердің көмегімен барлығын бір-біріне біріктіреміз. Яғни біз жеңімізді отырғызуымыз керек. Егерде қаласаңыздар, иықтың жеңнің үсті жағын 0,5 см машинка тігісімен тігіп алып, жібін тарту арқылы бірден отырғызсаңыздар болады. Мен бірақ олай жасаған жоқпын. Бірден бір-біріне қоса бердім. Көріп тұрғандарыңыздай, мен жеңіне еш нәрсе қосқан жоқпын. Мінекей, осылай жеңін қосып тігіп алдық. Енді жеңінің қолдың үш жағынан бастап, бас жағынан бастап, түгел қолтықпен қоса курткамыздың екі шетін, алдыңғы және артқы бөліктерін қосып, бір тігіс жүргіземіз. Кішкене абай болу керек, синтефон себебі лапкаге ілініп қалуы мүмкін. Дәл осылай екі жеңінде қосып тігіп аламыз. Ең алдымен осындай қолтықтың астын белгілеп алған дұрыс. Егерде жеңдеріңіз кішкене ұзын қысқа болатын болса, қисық болып шығып қалуы мүмкін. Сол үшін бірінші жеңіне қарай туралаймыз. Қолтық ойындысына қарай туралаймыз. Мен шетіне 1 см қалдырғанмын, сондықтан 1 см тігіп жатырмын.
Дәл осылай мен астарды да, яғни қалың матамызды да тігіп алдым. Бұл менің астарым. Осындай жұмсақ, сондай денеге жағымды, жылы матаны таңдадым. Мінекей қолтықпенен екі теріс жағын бір-біріне қосып, оң жағымен беттестіреміз де, сызықтарды бірінші қосып аламыз, және де инемен бекітіп алу керек. Қазір тіккен кезде бізге оңай болу үшін, ыңғайлы болу үшін, 2-3 жерінен инемен қыстырып алсаңыздар, оңай болады тігуге. Егер сіздер жеңіне резина, не болмаса басқа да бір бөлшектер тіккілеріңіз келетін болса, манжет, онда осы екі астар менен жеңнің ортасына тігіп жіберулеріңіз керек. Бірінші жеңнің өзінен тігіп, одан кейін барып астарды қосасыздар. Мен ешқандай да манжет, не болмаса резина тікпейтін болғандықтан, бірден екеуін қосып тігіп тастадым. Мінекей, енді менде астарым негізгі матама қосылды. Иықтарын барлығын өлшеп аламыз. Негізі барлығы әуелден бірдей болғандықтан ешқандай да артық шықпау керек. Мына қалың матамызды тіккен кезде қалыңдау болады, сондықтан тігіске жақындатып кейін қиып тастаймыз. Құрметті қыздар, басын тіккен кезде менде выточка бар, сондықтан выточкасының бірінші тігіп аламын. Егер де сіздерде выточка болмайтын болса, бірден тігіп ала берсеңіздер болады. Выточкасын тігіп алғаннан кейін екеуін оң жағынан беттестіреміз да, артқы қалпақтың тігісін тігіп шығамыз. Бұл біздің артқы тігіс 1 см. Бұл жерден де тігіп аламыз да, қалпағымыз дайын болады. Енді астарды да дәл солай тігіп шығамыз. Енді астар мен негізгі матамызды бір-бірімен біріктіріп тігеміз. Ол үшін екеуінің де оң жағын бір-біріне кигізіп, дәл осылай суреттегідей, теріс жағынан бір тігіспен тігіп шығамыз. Үстіңгі жағынан егер де қаласаңыздар, инемен бекітіп отырсаңыздар болады. Бірақ мен олай жасаған жоқпын, себебі менде барлығы дұрыс болып тұр. Енді артығын және де бұрыштарды қиып тастаймыз. Себебі оң жағын аударған кезде, әсіресе осындай бұрыштар үлкен түйін болып қалады. Сол түйінді болдырмау үшін мынандай 3 бұрыштарын кесіп тастаймыз. Және де кішкене осындай ішке қарай иіліп қалған тұстарды, мойын ойындыларын кішкене тігіске жеткізбей қиып тастаған дұрыс болады. Енді қыздар қараңыздар, осылай оң жағын аударғаннан кейін алдыңғы бөлігін қаласаңыздар 1,5 см-де тігіп тастасаңыздар болады. Бірақ мен ондай тіккен жоқпын жаңа тігіс жүргізген жерді. Себебі осылай өзінің үлпілдек болып тұрған қалпы маған ұнап тұрды өзімен, сондықтан өзімнің қалауым бойынша оны тіккен жоқпын. Негізінен астары әдемі тұру үшін алдыңғы бөлігі үстіңгі жағын тігіп тастаған дұрыс болады. Енді кезек жағасымен қалпақты қосып тігіп аламыз. Мінекей қосып тігіп алдым. Енді курткамызды теріс жағына қарай, ішке қарай қайырып,
түгел ішкі тігістерді иық тігісімен негізгі матамызбен астар матасының иығының тұсын бір-біріне қосып аламыз. Мойын жағынан бастап қосқан дұрыс болады. Арқаның дәл ортасын тауып алып, қалпақтың дәл ортасымен қосамыз. Және де иық тігістерін бір-біріне қосып шығамыз. Мойынның алдыңғы бөлігі мен кішкене сыртқа қарай ақ жұмсақ матаның шығып тұрғанын қалағандықтан шамалы 1-2 см артығымен пішіп алған едім. Екі жанындағы астар менен негізгі матамыздың сызықтарын қосамыз. Дәл осылай барлығын инемен қосып, бекітіп аламыз да бір тігіс жүргіземіз. Егер де қаласаңыздар, қыздар жең тігіп жатқан кезде жеңнің ішкі жағына 10 см, 15 см қалдырып, одан кейін тіккен дұрыс болады. Мен бірақ жеңін түгелдей тігіп тастадым, өйткені өте қалың. Тек асты жағынан, куртканың астынан 10 см қалдырдым. Енді мына жерде мен екі иықтың астар мен жұмсақ матамызды, негізгі матамызды біріктіріп тұрмын, себебі ол жылжып кетуі мүмкін иығы. Мінекей астыңғы тігістен 10 см қалдырған жерден ішек қарын тазалағандай етіп, курткамызды оң жағына қарай аударамыз. Біз жаңа иықты екеуін қосып тігіп алдық қой машинканың жібімен. Бұл енді біздің иығымыз ары-бері жылжып кетпейді, ішіне кіріп кетпейді, не болмаса астары қозғалып кетпейді. Сол күйі сақадай сай болып қақиып тұратын болады. Бұрыштарын түгелдейміз, дұрыстаймыз. Оң жағына аударған кезде мінекей. Енді осы қалдырған кішкене тесігімізді, егер де мата жұқа болатын болса, ол кезде машинкамен тігуге де болады. Мен де егер де машинкамен тігетін болсам, бұл жер өте грубый көрініп қалайын деп тұр. Сондықтан әдемі көріну үшін, әрі білінбеу үшін мен осылай машинканың жібімен қолмен тігіп тастай салдым. Осы тесікті бекітіп алсақ, біздің астарымыз бен курткамыздың негізгі бөлігі дайын деп есептей берсек болады. Куртка өте жылы болып шықты. Ішінен қалың жемпірлер кигізе беруге болады. Енді қыздар қараңыздар, алдынан мен алдында да айттым, қаласаңыздар замок қойсаңыздар да болады дедім, бірақ мен өзім курткама түйме қоям деп шештім. Және де забықпен болады, яғни бір-бірінің ішіне келіп тұрады. Сондықтан 4 түйме алдым. Ең әуелі түймелердің орналасатын жерін белгілеп аламыз. Сол белгілеп алған жерімізді сабынмен сызып аламыз. Менің сабыным бұл өшеді, матада қалып қоймайды, ешқандай да портновский деп айтылады. Машинкамызды арнайы өзінің тігісіне туралап қоямыз. Яғни осы түйменің өткізетін тесігін тігетіндей зигзаг болады. Көп машинкаларда болу керек ол. Егер де машинкаңызда ондай тігіс, арнайы тігіс тігетіндей белгісі болмайтын болса, жай ішін зигзагпен де тіге беруге болады. Мінекей дәл осылай 4 жерінен түйме өткізетінді тігіп аламыз. Түймені тігіп алдым. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар, және де ұнаса лайк басыңыздар. Ол мені шабыттандырады. Мінекей біз енді қысқа әбден дайынбыз деп айта аламыз. Келесі видеоларда кездескенше сіздермен бірге болған шебер